Бүгінгі видеода ең оңай тәсілмен беттегі әжімді, безеуді, қара дақты, бетті тегістеуді кетіретін масканы үйренетін боласыздар. Видеоны соңына дейін қараңыз. Бірінші, масканы қалай жасауды білмей тұрып, каналыма тіркеліп және де каналдың еңбегін бағалап, лайк баса отырыңыз. Бірінші, біздің маскамызға полисорб керек. Полисорбты аптекадан аласыз, аптекада сатылады. Үлкені, кішкентайы әртүрлі болады. Полисорб деген қар сияқты жұп жұмсақ, мақта сияқты ұлпақ ұлпақ болады, андай жеп жеңіл. Содан бір қасығын аласыз. Бір қасығын алып, сосын үстіне бір екі үш тамшы су құясыз. Одан көп құйсаңыз, ол қоймалжың болмайды. Бір екі үш тамшы су құйып араластырасыз, қоймалжың болып тұрады, кәдімгідей қаймақ не сияқты. Соны сосын бетіңізге жағасыз. Бірінші бетіңізге жақпай тұрып, бетіңізді жуып алыңыз жақсылап. Сосын бетіңізге жағасыз тегістеп, щеткамен тегістеу жаққаныңыз дұрыс барлық жеріне, мойынға да жағуға болады. 15 минутқа қоясыз, 10-15 минут, бетіңізге қатып қалғанша. Ана бетті қатырып, тыртыстырып, солай қатып қалады бетіңізге. Сосын қатып қалғаннан кейін жуып тастайсыз жылы сумен. Бұл масканы аптасына 2-3 рет жасайсыз. Видео пайдалы болды деп ойласаңыз, қыздармен бөлісе жүріңіздер. Лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз. Денсаулықтарыңыз мықты болсын, қазақ елі аман болсын, сау болыңыздар.